Қайырлы күн құрметті әріптестер, Абай облысы өңірлік коммуникациялар қызметінде бүгін кезекті брифингті бастаймыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Абай облысы бойынша жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бойынша атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталатын боламыз. Бүгінгі біздің спикерлеріміз Сұлтанова Айнұр Оралқызы, осы басқарманың басшысы, басқарма ол Абай облысы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы және осы басқарма басшысының орынбасары Нұрлыбек Айман келіп отыр. Біріншіден уақыт тауып келгендеріңізге көп рахмет. Сөз кезегі өздеріңізде. Бірінші қысқаша осы басқарманың атқарылған жұмыстарына тоқталып өтсеңіздер, одан кейін әріптестердің сауалына кезек береміз. Жақсы, рахмет. Құрметті әріптестер, құрметті жерлестер, қайырлы күн. Жалпы әлеуметтік қорғау саласы, өздеріңіз білесіздер, еңбек қауіпсіздігі, еңбекті қорғау, жұмыспен қамту, мұқтаж азаматтар, мүгедектігі бар адамдар, сонымен қатар зейнеткерлер, отбасы, балалар бар отбасы, оларды қолдау көрсету және әртүрлі жәрдемақылар тағайындау, соның барлығын үйлестіретін үлкен саланың бірі болып келеді. Жалпы 2020 жылы осы салаға барлық бюджеттен 24,7 миллиард теңге қарастырылған. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 17% өсім бар. Негізгі осы саладан жұмсалатын шығындардың бірі ол атаулы әлеуметтік көмектер, мүгедектігі бар адамдарды жан жақты қолдау, яғни оларға қажетті құрал жабдықтар, санаторийлар, қызметтер көрсетуге, сонымен қатар осы басқармаға қарасты мекемелер бар, соларды ұстап бағу, олардың материалдық базасын нығайту деген сияқты. Және тағы бір үлкен саланың бірі ол жұмыспен қамтуға жұмсалатын қаржылар. Осы егеменді даму жылдарында Қазақстан халықты әлеуметтік қорғаудың көп деңгейі моделі құрылды. Өздеріңіз білесіздер, осы жылдың шілде айында осы халыққа елдің бүкіл өмірлік циклын қамтитын үлкен құжат қабылданды. Ол әлеуметтік кодекс. Сол әлеуметтік кодекстің өзінің аясында көптеген өзгерістер енгізіліп жатыр. Енді біздің саланың ең бірінші мақсаты ол азаматтардың әл ауқатын жақсарту ісіндегі маңызды қадамы ретінде, яғни жан жақты қолдау шараларын бекіту. Соның бірі ол бүгінгі атаулы әлеуметтік көмек көрсету. Жалпы 1 қазанның қорытындысы бойынша осы әлеуметтік көмек алатын азаматтардың саны 27900-ге жетті, яғни 4600-дей отбасы бар. Енді жақсы көрсеткіш ретінде айтайын, ол былтырғы жылдың кезеңімен салыстырғанда 1000 отбасына яғни азайтты. Яғни бұл осы мемлекеттің қолдау шараларының арқасында деп айтуға болады. Және атап өткенде әлеуметтік кодекс аясында жаңа ұғымдар енгізіліп жатыр. Оның бірі марапатталған аналар деген жаңа ұғым енгізілді. Оған осы алтын алқа, күміс алқа, және бұрын батыр ана деген атағы бар, және 1-2 дәрежедегі ана даңқы ордендермен марапатталған әйел адамдарға беріледі. Және де тағы бір өзгешілігі, осы алтын алқа, батыр ана және 1-2 дәрежелі ана даңқы ордендермен марапат алатын аналардың жәрдемақы мөлшері бұрын 22,000 теңге болса, осы 1-ден бастап 25,000 теңгеге өсті. Бұл шара 3,000-дай ананы қамтыды. Одан басқа өздеріңіз білесіздер, бала күтім төлеу мерзімі 1 жылдан 1.5 жылға дейін ұзартылған. Енді тағы жалғастыратын болсақ, біздің тағы бір мәселе ол мүгедектігі бар адамдарды әлеуметтік қолдау. Ерекше қажеттіліктері бар және өмірлік қиын жағдайға тап болған адамдардың өмір сүру сапасын және әлеуметтік ықпалдасын арттыру мақсатына мемлекет жүйелі шаралар қабылдауда. Ол үшін облысымызда арнаулы әлеуметтік қызмет көрсететін 6,000-дай азаматты қамтитын орталықтар жұмыс істейді. Оның 6-уы облыстық болса, яғни оның ішінде 2 қарттарға арналған, 1 психоневрология, 18 жастан асқандар, 2 балаларға арналған орталық, және аудандар мен қалаларда 13-тей аймақтық орталықтар қызметтерін көрсетеді. Олар осы мүгедектігі бар азаматтар және жалғызбасты қарттарға өз қызметтерін көрсетіп жатыр. Осы әлеуметтік кодексінің аясында жалпы осы арналы әлеуметтік қызметтер көрсету жүйесін жаңғырту бойынша жұмыстар қолға алынды. Яғни жаңалықтармен бөлісетін болсам, мысалы тарифті белгілеу стандарттары енгізілмекші, және арналы әлеуметтік қызметтер жүйесін монополизациялау және деинституциализациялау, яғни әлеуметтік кодекс шеңберінде
сонымен қатар әлеуметтік қызметкерлердің мәртебесін арттыру қарастырылып отыр. Оларды яғни санаттарды бере отыру, оқыту, аттестациялау және 25 жылдан бастап осы әлеуметтік қызметкерлердің еңбекақысын төлеуін жаңа жүйесі жоспарланып отыр. Өздеріңіз білесіздер, ағымдағы жылы осы облысымызда үлкен 150 орынға арналған оңалту және адаптация орталығы ашылған. Бүгінгі күнде ол орталықта 130 адам қызмет алып жатыр, оның ішінде 50 балалар. Сонымен қатар тамыз айында Семей қаласында 25 орынға арналған тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына арналған дағдарыс орталығы ашылды. Бүгінгі күнде ол жерде 24-те қызмет алушы және бір отбасы тұрып жатыр. Осы жылы сонымен қатар Үржарға арналған орталыққа қосымша ғимарат салу құрылыс жұмыстары басталып кетті. Келесі жылы аяқталады. Абай облысының кешенді даму жоспары аясында 24-25 жылдары тағы да екі балаларға арналған орталықтың құрылыс жоспарланған, ол Семей мен Аягөз қалаларында 150 орыннан. Және әлеуметтік кодексін жаңашылдың тағы бір түрі, ол әлеуметтік қызметтерге, яғни осы отбасы мүшелерін тарту. Жеке көмекші деген бізде бар, яғни ондай жеке көмекші бірінші топтағы мүгедекте бар азаматтарға көрсетіледі. Ондай жеке көмекші бізде 1000-нан астам адам қызмет етеді. Осы жылдың өзгерісі, енді ол адамдардың еңбегі өтілімге енетін болады, яғни зейнетақы төлемдері және қосымша салық төлемдері жүргізілетін болады. Яғни бұрын осы уақытқа дейін ол адамдар жай ғана қызмет көрсетуші болып келсе, енді ол адамдардың еңбекақысы есептелініп, ертең зейнеткерлікке шыққан кезде бұл алып жатқан еңбекақысы есепке алынатын болады. Енді облысымызда кедерсіз келешек бағдарламасы аясында ерекше қажеттілер бар адамдар үшін барлық нысандарды, әлеуметтік нысандарды адаптацияны өткізу жоспарланған. Осы жылға 198 нысан бекітілсе, бүгін күнде 140-ы осы нысандар адаптациядан өтті. Енді біздің әлеуметтік сала жан-жақты қамтығандықтан тек қана осы материалдық қана көмек емес, сонымен қатар балаларды творчестваға жетелеуді қарастырылған. Бұл жерде ерекше атап өткім келеді, осы облыста бізде облыстық деңгейде екі жұлдыз, үміт оты деген сияқты осы ерекшелігі бар жандардың творчестволық нелерін ашу үшін үлкен екі фестивальдар өтті. Ерекше атап өтетін бізде Үржарға арналған балалар орталығының екі жұлдызы Еркін Нұрәділ мен Берік Ақжол деген Армения Республикасында өткен Чахрух халықаралық фестивалінде Қазақстаннан екеуі ғана қатысып лауреаттар атанды. Спорт жағынан да өз жетістіктерін жетіп жатыр, яғни адамның мүмкіндігі шексіз деп айтуға болады. Боча деген жаңа түрі бар, сонда біздің республикада өткен Астанадағы жарыста тоже осы балаларымыз жүлделі орындарға ие болды. Енді келесі сала ол жұмыспен қамту. 290 жалпы қорытындысы бойынша облыс бойынша жұмыстық деңгей 4.7% құрады. Республикалық деңгейде былтырғы жылмен салыстырғанда жұмыстық деңгей төмендеді деуге болады. Өңірлік жұмыспен қамту картасы шеңберінде осы жылы 25 мыңдай жұмыс орны құрылу жоспарланған болса, бүгін күнге 23 мың жұмыс орны бізде құрылды. Яғни ол әртүрлі бағыттар бойынша ұлттық жобалар шеңберінде жұмыспен қамтудың белсенді шаралары, бос жұмыс орындарын орналастыру және де грант беру. 23 жылы өздеріңіз білетіндей жастарға арналған несие беру арқылы азаматтарымызды жұмыспен қамтып отырмыз. Барлық осы жұмыспен қамту, қандай орындар бар, гранттарды қалай алу, жұмысқа тұру, соның барлығы осы бізде электрондық еңбек биржасы арқылы, яғни еңбек.кз деген сайт арқылы жұмыссыз дегендер өздері сол жерден тіркеліп мүмкіндіктерін көре алады. Мысалға бүгінгі күнде ол жерде Абай облысы бойынша 1491 жұмыс орны тұр. Және де осы әлеуметтік кодекстің
енгізіліне байланысты шілде айында бізде еңбек мобильді орталық құрылған. Ол бұрынғы жұмыспен қамту орталықтар бір орталыққа біріктіріліп, барлығы облыс деңгейінде жұмыстарын арқалай жалғастыратын болады. Және жоғарыда атап өткен микрокредит беру бойынша облысымызда бүгін күнде 239-дай өтінім түсті, яғни 1 миллиард теңгеге. Бүгін күнде оның 186 қатысушы өз қаражаттарын алып, уже еңбектерін бастап жатыр. Жыл аяғына дейін қалған өтінім мақұлданған азаматтарымыз толықтай өз қаражаттарын алатын болады. Және тағы бір енді жұмыспен қамтуды тек қана осы жұмыс іздегендер емес, сонымен қатар бүгінгі таңда сотталған және пробация қызметінде жүрген азаматтарға да біз жұмыспен қамту шараларын көрсетеміз. Бұл шараларды асыру бізде әлеуметтік тапсырыс аясында Антарас А деген қоғамдық фондымен шарт жасалып, бүгінде солармен бірлесіп және ішкі істер департаментімен бірге бірлесіп жұмыс атқарып жатырмыз. Жалпы облыста ай сайын деуге болады бос орындар бойынша жәрмеңкелер өткізілді. Жыл басынан 330-дай астам жұмыс беруші қатысты, 117 еңбек осы жәрмеңкелер өткізді. Сонымен қатар арнайы құрылған мобильдік топ осы бүкіл аудан қалалар, соның ішінде алыс жатқан шалғай жатқан ауылдарға дейін барып түсіну жұмыстарын жүргізіп өттік. 17 жыл басынан өткізілген. Енді тағы бір саясат жүргізу, бізде ол көш-қон саясаты. Енді біздің регион, яғни аймақ солтүстікке жатқандықтан оңтүстіктен көшіп келу бағдарламасы жақсы іске асып жатыр. Жыл басынан 378 адам қоныс аударды, оның ішінде 140 қандас, яғни басқа елде тұрып жатқан, және 238 басқа облыстарда тұрып жатқан азаматтарымыз бүгінгінде көшіп келіп, барлық өздеріне тиесілі көмектерін алып жатыр. Және өздеріңіз білесіздер, Қасым Жомарт Тоқаевтың әділетті Қазақстанның экономикалық бағыты атты Қазақстан халқына жолдауында министрлікке тапсырма беріліп, бүгінгінде еңбек нарығын дамытудың 2030 жылға дейінгі кешенді жоспары бекітіліп, бойынша жұмыс жүргізуде. Оның басты жаңалықтарының бірі ол тұрақты жұмыспен қамтылған және сапалы жұмыс орындарымен қамту болып есептеледі. Енді жалпы қысқаша айтылған ақпарат осы, жүйелі жұмыстар арғай тағы да жалғасуда, келесі жылға жоспарлармен тағы да бір кездесеміз. Тағы бір сұрақ көрерменнен, осы басқарма ұйымдастыратын күміс жас жобасы туралы сұрап отыр. Аға буын үлкен кісілерге жаңағы жұмыспен қамту көбінесе қиындау болады дейді. Бізде мысалы үшін бір жерге жұмысқа орналасу үшін жас енді біраз жасқа 50-ден асқаннан кейін ол жұмысқа орналасу қиындау болады ғой. Сол сұрақ туралы сол қандай көмек бере аласыздар дейді. Айман Нұрлыбек, толықтай айтып берсін. Бүкіл Қазақстан бойынша деңгейінде ең өзін жақсы көрсеткіш көрсеткен бағдарламалардың бірі. Енді ол бағдарламаға қатысу үшін бізде қазіргі кезінде жұмыспен қамту орталықтары деп аталған, қазір мансап орталықтары өзіңіз тұрғылықты жеріңізде соған барып, өзіңіздің жұмыс берушілерден өтінімдер түседі, сол өтінім бойынша сіздің мамандығыңыз жараса, немесе өзіңіздің біліктілік деңгейіңіз жараған жағдайда бұл жобаға жібере аламыз. Енді ол жерде еңбек ақысы бізде 70%-ын бірінші жылы 70%-ын біз төлейміз, үкімет төлейді. Ол 30 еңбек айлық есеп көрсеткішінен төмен жоғары емес. Ол 103.500-ді үкімет мемлекет төлесе, қалған 30%-ын жұмыс беруші төлейді. Осы күміс жас жобасына 3 жылға дейін қатысуға болады. Сіз мысалы қазір 55-те болып, зейнет жасыңызға дейін бағдарламада 3 жыл қатысып, содан кейін ары қарай не істеймін деген сұрақтар көбінде туындап жатады. Бұл бағдарламамен қатысқан жұмыс берушілер 3 жыл уақыт өткеннен кейін бұл адамды зейнет жасына дейін тұрақты жұмыспен қамту қажет. Ол біздің келісімшартта көрсетілген, оны бұзған жағдайда осы 3 жыл бойы осы азаматқа төлеген еңбек ақысын жұмыс беруші мемлекет бюджетіне қайтару тиісті. Осы жылға осы миграция бойынша қай аудандардан жаңағы оралмандар келе ала ма, біз оларды жаңағы шаруашылыққа әртүрлі жаңағы қалай тарта аламыз дейді, олармен қалай сөйлесуге болады дейді. Сол үшін шаруа қожалықтың басшылары сұрап отырды жаңағы. Сол үшін жаңағы сол жаңағы бізде әр аудандағы аудандық бөлімдерге барып, сол жерде қанша адам көшіп келгені туралы
Және өзінің несін, егер жұмысы бар болса, сол вакансияларын айтса, яғни өзі өтініш білдіріп кетсе. Абай ауданынан. Иә, өтініш білдіріп кетсе, сол кісілерге жұмысқа жолдай аламыз. Өйткені біз қандастар көшіп келгеннен кейін оны жай көшіріп алу емес, именно сол жұмыспен қамту. Бізде жұмыс күші аз болғандықтан сонымен сол үшін жасалып жатқан бағдарлама ғой. Мысалы, Абай ауданына осы жылы бізде 7 отбасы 17 адам көшіп келіпті жалпы бойы. Жұмыспен қамту басқармасына бөлімдерінен барсын, сол жерде біліп ақпарат алуға болады. Рахмет. Құрметті әріптесі, сұрақтар бар ма? Сұрақ жоқ болса, бүгінгі брифингті аяқтасақ. Уақыт тауып келгендеріңізге көп рахмет. Сау болыңыздар.